Оқыс оқиғалардың алдын алу және демалушыларды ескерту мақсатында Пестрое көлінде рейд жүргізілді. Оған төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері қатысты. Суға түсу маусымы басталды. Бүгінде жағажайларға рейдтік іс-шаралар жүргізіліп, демалушыларға арнайы ережелер түсіндірілді. Төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлерінің мәліметінше қала бойынша тек 2 су айдында шомылуға рұқсат етілген. Ол Пестрое көлі мен қалалық жағажай. Солтүстік Қазақстан облысының аумағында ауа райының күрт жоғарылауына байланысты Солтүстік Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті осы су айдындарындағы төтенше жағдайға төтеп беруге жоғары дайындықта келтірілді. Осы жылдың басынан бастап Солтүстік Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері полиция департаментімен және де осы еріктілермен бірлесе отырып 3000-нан аса рейдтік іс-шара жүргізілді. Жалпы Петропавл қаласында суға шомылуға рұқсат етілген 2 жер бар, 2 орын. Ол осы Пестрое және де осы қалалық пляж болып табылады.